Әлеуметтік медициналық сақтандыру біздің көрермендердің көкейінде жүрген маңызды мәселелердің бірі. Мен ойымша енді осы мәселені одан әрі сіздерге толықтай жеткізу үшін студияға арнайы мейманымызда келді. Міндет әлеуметтік медициналық сақтандыру коммуникациялары бойынша жобалау офисінің маманы Гүлзира Жібекенова. Қайырлы таң, Гүлзира ханым, қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Рахмет, жақсы. Енді 2020 жылы міндетті медициналық сақтандыруды енгізудің соңғы кезеңі басталып, толықтай осы жүйе енгізіледі. Енді сұхбатымызды осы турасында бастасақ, дайындық жұмыстар қалай болып жатыр? Иә, дұрыс айтасыз. 2015 жылы Қазақстан Республикасының әлеуметтік медициналық сақтандыру туралы заңы қабылданған болатын. 2017 жылы медициналық сақтандыру қоры өз жұмысын бастады. Сол уақыт аралығында бүгінгі күнге дейін өзін-өзі қамтитын азаматтардың статусын анықтау, медициналық қызметкерлерді дайындау, нормативтік құқықтық актілерді, медициналық ақпараттық жүйелерді дайындау бойынша ауқымды жұмыстар атқарылды. Қазіргі таңда осы атқарылған жұмыстарды тексеріп, анықтап, оның олқы тұстарын анықтау үшін қазіргі таңда Қарағанды облысында медициналық сақтандыру жүйесі нобайлы жоба ретінде іске қосылды. Осы нобайлы жоба жылдың соңына дейін жалғасатын болады. 20 жылдан бастап нобайлы жоба кезінде тағы да жүйе тағы бір тексеріліп, кемшіліктер болса тағы да анықталып, нормативті құқықтық актілер қабылданып, 20 жылы медициналық сақтандыру жүйесі толығымен іске қосылатын болады. Жалпы денсаулық сақтау саласы толығымен медициналық сақтандыру жүйесін іске қосуға дайын, 100% дайын деп айтуға болады нақты. Түсінікті. Енді сақтандыру қорына жаңа жылдан бастап жұмысшы 1%, ал жұмыс беруші 2% аударады қорға. Енді бұған дейін тек жұмыс берушілер аударып келді. Осы жаңашылдыққа жұмысшылар дайын ба? Дұрыс айтасыз, жұмыскерлер 20 жылдан бастап есептелген жалақысына 1% мөлшерінде қорға жарна аударып отыратын болады. Осыған орай елімізде ақпараттық түсіндіреме жұмыстары кеңінен жүргізіліп жатыр. Азаматтарға медициналық сақтандыру жүйесінің артықшылықтары, оның тиімділігі, азаматтар аз мөлшерде қаражат жұмсап, медициналық сақтандыру қызметінің толық спектрін ала алатын болады. Яғни азаматтардың қалта шығындары азаяды деген сөз ол. Осы тұстары, осыған байланысты біз халық арасында сауалнамалар жүргіземіз, ақпараттық түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Сол сауалнамалардың нәтижелерін байқасақ, жылдан жылға азаматтардың медициналық сақтандыру жүйесін арасында медициналық сақтандыру жүйесін қолдау сияқты біз өзгерістер байқап жатырмыз. Сол себептен халық, менің ойымша, медициналық сақтандыру жүйесіне дайын өтуге, өткені медициналық сақтандыру жүйесі тек біздің елімізде емес, дамыған елдерде де, Ресей елінде де, барлық елдерде енгізілген өте тиімді, елімізге өте тиімді жүйе, реформа деп ойлаймын. Енді насихаттау жұмыстары тек қалаларда емес, ауылдық елді мекендерде де, шалғай ауылдарда жүргізілді. Айта кетерлік болсақ, мысалы медициналық сақтандыру қорының әр регионда, 17 регионымыз бар, аймағымызда филиалдары бар. Сол әрбір филиалда арнайы бөлім бар. Арнайы халық арасында түсіндірме жұмыстарын жүргізетін. Олар әрбір шалғай мекендегі, елді мекендерге барып, ауыл болсын, район болсын, кіші қалалар болсын, бәріне әрбір азаматтың санасына жеткізіп жатыр қазір. Осындай бізде өзгерістер бар, оның тиімділігі, артықшылығы неде деген. Және азаматтар халық арасында біз қолдау тауып жатырмыз деуге болады. Түсінікті. Енді өзіңіз айтып өттіңіз, жаңа 2017 жылдан бері медициналық сақтандыру қоры ашылды, сол кезден бастап ақшада құйыла бастады біздің жұмыс берушілер тарапынан. Енді сол кезден бастап жұмысшылар бұл ақшаны, қордағы қаражатты осы медициналық мақсатта қолданып бастады ма? Яғни емханаларға, ауруханаларға осы
Сақтандырудағы ақшаны? Иә, қорға 2017 жылдың 1 шілдесінен бастап аударымдармен жарналар төленіп жатыр, бірақ бұл қаражат әлі ешқайда жұмсалмайды. Бұл қаражаттың барлығы қазір медициналық сақтандыру қорына 205 миллиардтан астам қаржы жиналды. Бұл қаржының барлығы ұлттық банк есебінде жатыр. Медициналық сақтандыру қоры ұлттық банкпен қаржыны сенімгерлік басқару туралы келісімшарт бекіткен. Бұл қаражат тек қана 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап, тек қана медициналық сақтандыру пакетіндегі қызметтерді сатып алуға жұмсалатын болады. Яғни сонда жұмысшылар бұған дейін жиналған қаражатты 2017 жылдан бері 2020 жылдан бастап қана қолдана алады. Иә, жүйе толығымен іске қосылғанда жаңағы медициналық қызметтерді тек қана медициналық сақтандыру аясында сатып алу үшін ғана жұмсалатын болады. Қазір бұл қаражаттың барлығы дерлік ұлттық банк есебінде сақталып тұр. Түсінікті, бір жағынан жұмысшылардың есеп шотында біршама неше жылда, 2 жылда қаржы жиналып болды, сол қаржыны жалпы қорда 205 миллиардтан астам қаржы жиналды. Енді медициналық сақтандыру жүйесі енгізілгенде қандай қызметтер бұрынғыдай тегін болып қалады? Онда қызметтер бар ма жалпы? Иә, азаматтар медициналық сақтандыру жүйесі енгізілгенде 2 пакет бойынша қызмет ала алатын болады. Ол тегін медициналық көмек пакеті және медициналық сақтандыру пакеті. Әрбір азамат бұрынғысынша өзінің емханасында алып жүрген бастапқы медициналық санитарлық көмекті алады. Оның ішінде не кіреді? Жалпы тәжірибе дәрігеріне қаралу, балаларды, жүкті әйелдерді патронажды бақылау, және әлеуметтік маңызы бар ауруларды, хроникалық ауруларды қадағалау, оларды дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету, стационарды алмастырушы көмек көрсету, клиникалық диагностикалық көмек көрсету, осының барлығы тегін медициналық пакет көлемінде сақталып қалады. Және әрбір азамат өзінің сақтандыру жүйесінің қатысушысы немесе қатыспаушысына қарамастан, барлық дерлік азаматтар осы тегін медициналық пакетінен қызмет ала алатын болады. Ал жедел жәрдем де? Жедел жәрдем, шұғыл жәрдем. Иә, егер де мысалы азаматқа шұғыл жәрдем керек болатын болса, мысалы ота жасату керек болса, ол тегін пакетке жүгіне алады. Ал азаматқа мысалы жоспарлы түрде қандай да бір ота керек болып жатса, онда ол медициналық сақтандыру пакетінен алады. Ол әрбір адамның жағдайына байланысты, сондықтан әрбір азамат осының аражығын ажырату керек, білу керек. Егер мынандай мысал болса, құдай сақтасын әрине, дегенмен бір азамат қатты ауырып қалды, науқастанып қалды, жоспарлы операцияның бірнешеуін жасау керек, дегенмен сақтандыру қорындағы оның есеп шотында ақша таусылып қалды делік, мәселен. Осындай жағдайда қалай жасау керек? Яғни туыстары оған өздері ақша сала ма? Жоқ, ол азаматтың жеке есеп шотындағы ақшаға байланысты емес. Ол бір барлық қаражат бір жерге жинақталады. Сондықтан бізде мысалы денсаулығымыз үшін ортақ жауапкершілік деген принцип бойынша жұмыс істейді медициналық сақтандыру қоры. Оның азаматтың өзінің жеке қоры есеп шоты болмайды. Ақша бір жерде шоғырланады. Және егер де азаматқа қандай да бір көмек керек болсын, оның қымбат емес, қымбат болмасын, ол бәрібір сол сақтандыру жүйесінің қатысушысы болса, сол қызметті алады. Міне, осы ақпаратты мен ойымша бірінші кезекте көрермендерге жеткізу керек, себебі жеке мен, құдай сақтасын, ауруханаға, емханаға көп жүгінбеймін. Керісінше, көп жүгінетін адамдарға, менің қаржым болса, кімнің қаржысы болса, керісінше сол ауыратын науқас адамдарға кеткені дұрыс секілді мен ойымша. Ең басты қағидат бұл ортақ жауапкершілік, денсаулығымыз үшін ортақ жауапкершілік. Керемет бастама мен ойымша. Енді қазіргі таңда медициналық сақтандыру бойынша жұмыс істейтін емханалардың медициналық нысандардың көбісі мемлекеттік пе әлде жеке? Қазіргі таңда медициналық сақтандыру қоры, мен жаңа айтып кеттім ғой, медициналық ұйымдармен келісім шартқа отырады. Және, яғни ол медициналық ұйымдардан медициналық қызметтерді сатып алады, және оларға ақы төлейді. Қазіргі таңда қорда 1400-ден астам медициналық ұйымдар бар, келісім шарт жасасқан. Олардың 50% ол жеке меншік клиникалар.
яғни қазіргі таңда тек қана мемлекеттік емханалар мен ауруханалар мемлекеттік тапсырысты алып жатқан жоқ, сонымен қатар жеке меншік клиникаларда мемлекеттік тапсырысты алып, халыққа қызмет көрсетіп жатыр. Сондықтан халық үшін қазір таңдау бар. Немесе сіз мемлекеттік емхана мен ауруханы таңдайсыз, немесе сіз жеке меншік емхананы таңдауға құқылысыз. Сол жерде ем алып қаралуға құқылысыз. Әркімнің өз құқығы бар. Әркімнің өз таңдауы, өз құқығы бар. Түсінікті. Енді жаңа біз бағдарлама барысында айта өттік, осы әлеуметтік медициналық сақтандыруға байланысты дәрілердің, дәрі-дәрмектердің тапшылығы жойылуы мүмкін, жойылады, дәрігерлердің жалақысы өсуі мүмкін дейді. Бұл рас ақпарат па, осы рас? Қаншалықты рас? Әрине, қазір егер бұрынырақ денсаулық сақтау саласына бөлінетін, мемлекет тарапынан бөлінетін қаржы 1 триллионға жуық қаржы бөлінсе, медициналық сақтандыру жүйесі енгізілгеннен кейін бұл денсаулық сақтау саласының бюджеті әрине едәуір ұлғаяды. Демек, медициналық қызметкерлердің жалақысына деген қосымша қаражат пайда болады, дәрі-дәрмектермен қамтамасыз ету үшін қосымша қаражат пайда болады деген сөз. Бюджет ұлғайған сайын қызметтер де неғұрлым көбірек болады. Тамаша, керемет. Енді шетелдік тәжірибеге жүгініп жасалған дүние, енді бұл шетелдік тәжірибемен алмасып, шетелде көбіне тіркелмеген жағдайда медициналық әлеуметтік сақтандыруға ол жерде айыппұл салынады. Ал бізде қалай, егер тіркелмесе? Сіз әрине тіркелмеуге құқылысыз, бірақ сіз қандай да бір медициналық қызмет көмекке мәжбүр болған жағдайда осы жерде сізге қиындау болады. Өйткені сіз ол қызметті өз қалтаңыздан төлеуге мәжбүр боласыз. Ол енді медициналық қызметті әрбір азаматтың қалтасы көтере бермейді ғой. Сондықтан осы жағын ойланып, әрбір азамат медициналық сақтандыру жүйесіне қатысуы керек деп ойлаймын. Яғни әр адамның өзінің құқығы, бірақ дегенмен мен ойымша, енді құрметті көрермендер, шетелдік тәжірибеде де бізде де бұндай дүние енгізілсе, яғни өзіңнің құдай сақтасын бір нәрсе оқыған қара күніңе жаймен деп ақша жинау секілді бұл. Бір ота болып қалсын. Бұл бізде енді міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру ғой, міндетті болғаннан кейін әрбір қазақстандық жүйеге қатысуы тиіс. Өзінің денсаулығы үшін. Ал қатыспаса, оларды айыппұл ештеңе жоқ. Айыппұл жоқ, иә. Айыппұл жоқ, түсінікті. Иә, құрметті көрермендер, менің ойымша өте пайдалы, керекті ақпарат алдық. Бүгін бізде қонақта болған міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру коммуникациялары бойынша жобалау офисінің маманы Гүлзира Жібекенова болған. Уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз шын жүректен. Бұл мәселені, құрметті көрермендер, әлеуметтік сақтандыру бойынша бізде әлі сіздерді жаңашылдықтармен хабардар етін боламыз. Сондықтан да Таңшолпан қосулы болсын, бізде шағын ғана жарнама, одан кейін сіздермен қайта қауышамыз.